Қызылордада сыбайлас жемқорлық санатындағы қылмыстық істер бойынша 100 миллион теңгеден астам қаражат өндіріліп, мемлекетке қайтарылды. Жауапты департамент өкілдері осылай деп мәлімдеді. Бүгін өңірде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес және заң үстемдігі атты форум өтті. Сыбайлас жемқорлық қай елдің де болашағын бұлыңғыртеді. Аймақта оның тамырына балта шабу мақсатында қарқынды жұмыстар жүргізіп жатырмыз, дейді жауаптылар. Әр өңір бойынша сыбайлас жемқорлықтардың тәуекелдерінің картасы әзірленді. 12 антикор мониторинг жасалынды. Бұдан бөлек агенттіктің тарапымен 6 сыртқы тәуекелдер талдау жасалды. Әрине, бұл жұмыс жалғастырылады. Пара алушылардың жолын кесуге көмектескендерге 2 миллион теңгеден аса сыйақы тағайындалған. Ал осы мақсатта атқарылып жатқан жұмыстарды үйлестіруге үлес қосып жүрген бірқатар азаматтар форум барысында алғысқа бөленді. Бұл бүгінгі күнге дейін департамент пен осы сыбайлас жемқорлықпен күрес, яғни превенция бағытындағы алдын алу шараларын дамыту бағытындағы жасалған іс-әрекеттер үшін марапат деп білеміз. Қазақ елінің дамуына бір өзіндік кесірін тигізіп отырған бұл індетпен күрес барлығымызға міндет болып табылады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы сана қалыптастыру жолдары осы тақырыппен қоғамдық даму басқармасы жастар арасында байқау жариялаған болатын. Жоғарғы оқу орындарының студенттері белсенді қатысты. Үздіктер осы форум аясында қаржылай сыйлықтармен марапатталды. Сыбайлас жемқорлық қазіргі күн тәртібіне түспей отырған маңызды мәселелердің бірі. Жалпы осы тұрғыда жастардың өзіндік үн қосып және де оған қатысты шешуші механизм ұсынып, оны жаңағы көркемдік шығармада көрсете білуі бұл ұтымды жоба деп білемін. Және де осы тұрғысынан жалпы әр адам сыбайлас жемқорлықтың алдын алуды өзінен бастау қажет деп ойлаймын. Форум соңында аймақ жастарының үндеуі оқылды. Шара концерттік бағдарламамен жалғасты. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.